Алматыда Байқоңыр халықаралық кинофестивалі өтіп жатыр. Еліміздегі ең алғашқы қысқа метражды фильмдерге арналған осынау бірегей жоба биыл 7-ші рет ұйымдастырылып отыр. Содан бері көрерменнің ыстық ықыласына бөленді. Биылғы шараға жет елдің кинотуындылары қатысып, олар халықаралық ұлттық және анимациялық фильмдер байқау бойынша бақ сынайды. Тақырыпты тілшіміз жалғастырады. Биыл Байқоңыр кинофестиваліне қатысуға 306 киножоба үміткер ретінде ұсынылып, іріктеу кезеңінен 48 фильм іркілмей өткен. Олардың арасында Қазақстаннан бөлек Өзбекстан мен Қырғызстан және Әзербайжан мен Тәжікстан, Армения мен Ресей режиссерлерінің туындылары бар. Ұлттық байқау бойынша 90 үміткерден 21 фильмді көрсетілімге шығардық. Ал анимация бойынша келіп түскен 40 туындыдан 10-ын іріктеп алдық. Сондай-ақ ұлттық байқау бойынша ең үздік фильмді қомақты жүлде күтіп тұр. Дәстүрлі байқаудың биыл өзіндік ерекшеліктері көп. Атап айтар болсақ, талантты жас аниматорларды қолдау мақсатында фестиваль бағдарламасына анимациялық туындылар да кіріпті. Жылдың тағы да бір ерекшелігі бұл қарым-қатынас, халықаралық қарым-қатынасты жаңғырту мақсатында болып жатыр. Яғни бұл Қырғызстан, Грузия, ТМД елдерінен көпшілік режиссерлар, операторлар, бүкіл кинематография саласындағы мамандар арнайы шақыртылып осы фестивальде өзінің бір тәжірибесімен бөліседі. Әрбір қатысушы өзінің елі және мәдениетімен таныстырады. Бұл туризмге жақсы ықпал етеді. Екеуі егіз ұғым іспетті. Осындай фестивальдер саяхатты жоспарлау кезінде сол елдің мәдениетін терең танып білуге көмектеседі. Анимациядан бөлек халықаралық және ұлттық туындылар номинациялары бойынша озық шыққан жеңімпаздар мен жүлдегерлер де марапатталады. Фестиваль шымалдаған Дос Мұқасан музыкалық көркем фильм ашса, 11-ші қыркүйекте Дәрежан Өмірбаевтың соңғы сеанс атты туындысы байқауды аяқтайды. Жандос Айтбайұлы, Эдуард Кон, Хабар 24, Алматыдан.